Саламатсыздар ма? Мен Альжанова Мөлдір Жақсыбайқызы Мағжан Жұмабаев атындағы гимназияның қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімімін. Білім саласында үзбей қызмет етіп келе жатқаныма 18 жыл. Алаш арысы Мағжан Жұмабаев айтқандай, мен шәкірттің шырағын жағу үшін мектептемін. Менің өмірлік кредом салауатты да сауатты ұрпақ тәрбиелеу. Ұлттық білім беру жүйесінің ең үздік дәстүрлеріне негізделген қолайлы білім беру ортасын құруға ықпал ету. Басты мақсатым жеке тұлғаның іскерлігі мен дүниетанымын кеңейтіп, оқуға деген қызығушылығын ояту, ынтасын арттыру, өмір сүру қабілеттерін дамыту. Ұстаздық жолымда ізденіс пен еңбектің нәтижесінде айтулы жетістіктерге де жетудемін. Шәкірттерімнің және өз шығармаларым облыстық орталық Қазақстан газетінде ізденіс атты басылымдарда жарық көріп тұрады. Бүгінде менің редакторлығым мен гимназиямызда Мағжан журналы жарық көруде. Оқушыларым облыстық Абай оқуы, Қасым оқуы және басқа да байқаулардың жүлдегерлері. Шәкіртім Шәкенова Әнел облыстық пән олимпиадасының 2-ші орын жүлдегері болса, Ержан Айым атты оқушым пән олимпиадасының республикалық кезеңінің 1-ші орын жеңімпазы екенін мақтанышпен айта аламын. Тәжірибемдегі жинақталған шығармашылық жұмыстарыммен үнемі бөлісіп отырамын. Жетістіктерім Қарағанды облысының білім саласындағы 100 жаңа есім жинағына енген. Облысымыздағы рухани жаңғыру өңірлік жобалық кеңесінің ұйымдастыруымен өткен ұлтқа қызмет жобасында үлгілі ұлтқа қызмет етіп жүрген ұстаз ретінде әлеуметтік желіде сұхбатым көрсетілді. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығының ұстаздан шәкірт озар жобасында үздік шәкірт тәрбиелеп отырған ұстаз ретінде жарыққа шықтым. Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігінің Өрлеу біліктілікті арттыру орталығының Қарағанды облысы білім беруді дамытудың оқу-әдістемелік орталықтарының бірнеше мәрте алғыс хатымен марапатталдым. Мөлдір Жақсыбаеваның қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ беру ғана емес, сонымен қатар оның шығармашыл адам болғаны, ақындыққа жақын болғаны, өлең жазуы осы жеңіске жетеледі деп айта аламын. Осы олимпиадаға дайындалу барысында мұғалім маған әрқашанда өзінің қол ұшын беріп, көмектесті. Менің құлшынысымды оятты, менің талпынысымды оятты. Ол сенің еңбегіңді бағалай білетін жан. Сен құла мейлі, жеңіл мейлі, қателес мейлі, ол сені еш уақытта теріс айналмайды. Мөлдір мұғалімнің бойындағы осындай адамгершілік қасиет үшін мен ол кісіге қатты сенім артамын. Менің ішіндегі қабілетімді оята білген, мені тұлға еткен, мендегі жоқтан бар жасаған ол Мөлдір Жақсыбайқызы. Менің оған деген алғысым мен құрметім шексіз. Мен өз мамандығын ерекше жақсы көретін, елдің ертеңі үшін қызмет етуден аянбайтын, бақытын мұғалімдіктен тапқан ұстазбын. Мен сенемін ертеңіме, құрылмайды болашақ ертегіге, шәкіртіме үмітпен қарап тұрып, ұстаздықтың көз тартам желкеніне. Әдебиетті өнер деп сүйдемекпін, әдебиетті өмір деп білдемекпін, сөз құдірет жөнімен сөйлей білу, жаратқаннан берілген сый демекпін. Бір Алладан келетін несібенің, бұйыртқанын бөліп жеп өсіп едім, енді өзім де ізімнен ергендерді адамдықтан аттатпай өсіремін.